Ақтөбе облысында сұйытылған газ сатумен айналысатын кәсіпкерлер бүгін тағы наразылыққа шықты. Айтуларынша, Ақтөбе билігі президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасын орындамайды. Жиналғандар облысқа бөлінетін газ көлемі шағын бекеттерге осымен үшінші ай қатарынан бұйырмай отырғанын айтады. Оның үстінде қаңтар айынан бастап газдың 1 литрін 50 теңгеге дейін түсірген үкімет газ сатумен айналысатын кәсіпкерлерге сұйытылған газды делдалсыз зауыттан тікелей алуға мүмкіндік берген. Алайда Ақтөбе әкімдігі барлық өнімді тек ірі көлемде газ сататын ұйымдарға үлестіріп отыр дейді. Осыдан тура бір ай бұрын газсыз қалдық деп әкімдіктің алдына наразылыққа шыққан кәсіпкерлер бүгін тағы жиналды. Олар жергілікті билік наурыздан бастап облысқа бөлінген газ барлық бекеттерге тең беріледі деген уәдесінде тұрмады деп ашулы. Айтуларынша, президент тапсырмасы бойынша газ құю бекеттері сұйытылған газды зауыттан тікелей барып алуы керек. Алайда әкімдіктегілер араға делдал салуды әлі тоқтатпай отыр. Соның кесірінен шағын бекеттер шығынға белшеден батып отыр дейді. Газ құю станциялардың әрқайсысының автокөліктері бар, солар өзінің көлігімен тасып алу құқығынан айырып отыр басқарма. Президенттің айтқаны делдалсыз заводтан тікелей халыққа жету керек. Бұл жерде бір емес екі, қарасаңыз екі делдал. Біреуі топтық газ құю станциялары, екіншісі автогаз заправкілері. Сонда біздің сұйытылған газ, өзіміздің Ақтөбеден шыққан газ өзімізге белгілі процентімен екі делдал арқылы жетіп отыр. Кәсіпкерлер газ сату ұйымдарының мүддесін қорғап отырған шенеуніктер біздің энергетика министрлігіне жазған хатымызды да жібермей отыр дейді. Ал әкімдіктегілер министрліктің ережесіне сәйкес сұйытылған газ қоймасы бар бекеттерге ғана бөлінетінін айтады. Егер осы ережені өзгертсе ғана кәсіпкерлер өнімді зауыттан тікелей алады дейді. Министерство бізге осы жақын арада ережелерге өзгерістер енгізуге болады деп хабарлама берді бізге. Енді қазір МВК-ға шығару керек. Осы сұрақты біз емес шешетін, жергілікті атқарушы орган емес, оны министерство шешу керек, ережеге өзгерістер енгізу қажет. Енгізілгеннен кейін бізге жергілікті атқарушы органға түсіреді. Сосын өзіміз әзірлейтін боламыз. Өзгерісті Нұрсұлтаннан күтіп отырған әкімдіктегілер жоғарыдан хабар келмей, әзірге ештеңенің өзгере қоймайтынын айтады. Ал кәсіпкерлер жергілікті биліктен сұйытылған газды жеткізу мәселесін шешуді талап етуде. Мирман Нұрманұлы, Айдана Мәуленқызы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.